Каспилерге кесе көлденеңдеген кедергілермен күрес. Бұл үшін Каспилер ұлттық палатасының арнайы сайтында Каспилер проблемаларының тізілімі жобасы ашылды. Оған кез келген азамат қатысып, мемлекеттік органдарда туындаған кедергілермен және өзге де мәселелері туралы арыз шағым қалдыра алады. Кәсіпкер Сарманов Аманбай 2009 жылы жеке серіктестік құрып, құрылыс монтаж жұмыстарымен айналыспақ болады. Алайда лицензия қолына тек 2 жылдан кейін тиеді. 5 адамды тұрақты жұмысқа алып, мемлекеттік байқауларға қатыса бастайды. Құрылыс жұмыстары кезінде қосалқы мердігер ретінде бригадаларды жұмысқа тартады. 1,5 жыл бірнеше нысанның құрылысына қатысады. Аяқ асты келген тексерулер салдарынан кәсіпорын соңғы 2 жылда тұралап тұр. 1,5 жыл істеп қана үлгердік. Келіп тексеріп, бізді қатерімізді бір жерден тауып, біздің жаңағы есеп шотымызды жауып ұстады. Мен міне 2 жыл болды жұмыс істей алмай отырым. Ал олар, салық комитетін айтам, 2 жыл ешқандай менен салық алмай отыр. Кәсіпкердің бұл проблемасынан облыстық кәсіпкерлер палатасы хабардар. Қазір шағым жоғары палатаға жіберілген. Тексерулердің негізсіз болғанын мамандар дәлелдеп отыр. Өткен жылдың соңында палатаның ресми сайты ашылған болатын. Сол уақыттан бері ақтөбелік кәсіпкерлерден 100-ден аса талап тілек түскен. Ал барлық өңірлерден 1700-ге жуық шағым қабылданған. Оның ішінде 300-ге жуық осы жүйелі кәсіпкерлердің проблемалар анықталды. Бұл проблемалар мемлекет органдарымен бірігіп, жалға басқа тиесілі органдарымен бірігіп шешілетін болады. Көптеген мәселелер, мысалға алатын болсақ, құрылыс саласында, ауыл шаруашылығы саласында салықтық мәселелерге байланысты көптеген мәселелер туындайды. Елбасы орта және шағын кәсіпкерлікті тексеруге мораторий жариялағаннан кейін шағымданушылар саны азаюы мүмкін дейді мамандар. Себебі бұған дейін сайтқа келіп түскен шағымдардың басым бөлігі негізсіз тексерістер туралы болған. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.